Баяғыда бір шағын қалада күлкісі күннің шуағындай баланы өмір сүріпті. Балам, сенің күлкін өте ерекше. Әрқашан күліп жүр. Сол сәтте қара киімді бір бөгде жан оларға қызғанышпен қарап тұрды. Күлкіңді маған берсең, сен әрқашан жеңесің. Әрқашан жеңсем қалай болар еді? Бірақ күлкімнен айырылсам ше? Сол сәтте бала қолын созды. Жүрегі дірілдеп тұрса да, ол келісімге қол қойды. Балалар қол ұстасып бәсекеге түсті. Келістік. Енді кім жеңерін көреміз, оғы деді олар. Бала алғаш рет жеңіске жетті. Бірақ барлығы шаттанып күлсе де, ол үнсіз қалды. Ол қайта-қайта жеңді. Көше шаттыққа бөленді, бірақ оның жанарынан жылылық жоғала берді. Жеңістер артта қалды. Көше бос қалды. Ал бала дорбасын құшақтап, жалғыз тұрды. Бала суға үңілді. Бірақ ол жерде күлкісіз мұңды бейнесін ғана көрді. Мен барлық бәсекелерді ұттым, бірақ күлкіңді жоғалттым. Егер күле алмасам, бәлкім оны алдай алам. Кел, барон, бір соңғы бәске шығайық. Мен бәстесемін. Сен мені күлдіре алмайсың. Барон барын салып күлдірмек болды. Бірақ бала қасқайып тұрды. Жүзінде еш күлкі жоқ. Мүмкін емес, сен жеңілдің. Сол сәтте оның күлкісі оралды. Жарық көшеге толып, барон көлеңкеге сіңіп кетті. Бала күлді. Оның күлкісі көшелермен асып, бүкіл қалаға қуаныш сыйлады. Осылай баланың оқиғасы соңына келді. Эмоциялар, бағасы жоқ байлық.